Құрметті көрермендер, біз тікелей эфирдеміз. Әуелі студия қонақтарымен таныстырып өтсем. Серік Ақылбай, Адал сайлау үшін штабының төрағасы. Жанар Боханова, Қазақстан Республикасы президент жанындағы мемлекеттік басқаруды академиясы электоралды оқыту орталығының басшысы. Ризат Елубаев, Қазақстан қоғамдық даму институтының сарапшысы. Бақыт Қазизқызы, Астана қалалық сайлау комиссиясының төрайымы. Және Айдар Хамид, әлеуметтанушы. Студия қонақтары, қош келдіңіздер. Мен осы уақытқа дейін сіздер біздің студияға келдіңіздер, осы үгіт-насихат барысын халық-қадірімізше талқыладық, қалай болып жатқанын да сіздермен бірге көріп, бәрін халыққа айтып оттық. Енді бүгін сол үгіт-насихаттың соңғы күнімен біздің эфиріміз тұспа-тұс келіп отыр. Енді сіздер саяси сарапшысыздар, саясаткерсіздер, осы уақытқа дейін осы бір айлық жұмысты бақыладыңыздар, көрдіңіздер. Жалпы, бұл жолға сайлау алдың науқан несімен ерекшеленді деп сұрақ қойыншы, Серік, сізден бастайық. Е, бұл жолға сайлау науқаны ерекше. Оны халықтың өзі кездесулерде айтып жүр. Мен жаңа Адал сайлау үшін штабының мүшесі ретінде, төрағасы ретінде өлкелерді аралап, біраз адамдармен кездескен. Сондағы байқағаным, енді біз өзіміздің депутатымыз сайлаймыз деп. Халықтың өзі сенім бар. Бұрынғыдай сырттан әкеп ешкімді бізге телмейді. Біз өзіміз сайлайтын адамымыз сайлаймыз, арамыздан шыққан адам сайлаймыз. Деген үлкен сенім бар. Сондықтан сайлауға қатысам деген адамдар да өте көп. Бұрынғы қарағанда. Ал енді мынау қазіргі уақытта үміткерлер регионға шығып жатыр. Бұрынғыдай тек қана бір жерде ғана емес, бүкіл тіпті ауылдарға дейін барып жатқан жағдай бар. Халықпен кездесіп жатыр. Кәдімгідей үміткерлер арасында үлкен бәсеке бар. Сайыс бар, талас бар. Сол бәрі көрініп тұр. Ашық демократиялық үрдіс көрініп тұр. Жақсы, Ризат мырза, сіздің сөзіңізді тыңдасақ. Мен бір қуантатыны осы сайлау науқанында. Сіздер білесіздер, бізде сайлау және сайлаудың құқығы бар ғой. Алдында кішкене дисбаланс орнаған еді. Барлығымыз сайладық та, бірақ сайланбадық. Енді осы сайлауда бір көзге түскені, көбі енді өзінің сайлауына алу құқығын пайдаланып жатты да. Яғни бұны дисбаланс орындалды. Сондықтан да бұны бір позитивті момент деп алу керек. Екінші, әрине, әр сайлау науқаны ерекше. Сондықтан да алдағы уақытқа айтарым, 19 күні сайлау біткенімен партиялар үшін болашақта биліктен үміттілер үшін ештеңе бітпеу керек. Яғни келесі 20 күні келесі сайлау алдын науқаны басталады, соны ұмытпау керек. Арамызда енді әлеумет таныштыр. Айдар мырза, сіз мына сұраққа жауап беріңізші. Жаңағына Серік ағамыз айтты ғой, қазіргі уақытта халықтың да белсенділігі жоғары деп. Енді бұл тұсқа келген кезде мынау мажоритарлық жүйенің енуі себеп болды деп айтыламыз ба? Иә, әлбетте. Негізі былтырғы осы саяси реформалардың нәтижесі, ең негізгі осы сайлаулардың, президенттік сайлау, сенат сайлауы, енді қазір мәжіліс сайлауы, әрине бұл қоғамның ішінде белгілі бір қызығушылық туғызды. Қазір кезде жалпы қоғамда болсын, жалпы халықтың арасында осы сайлау туралы әңгімелер өте көп, жалпы халық талдап, саралап, жалпы осы туралы көп айтылып жатыр. Негізгі бір айырмашылығы, енді мәжіліске, мәслихатқа сайлау, енді бұл өте үлкен процесс қазір кезде. Сондықтан бұл жерде осы сайлаушылардың, осы кандидаттардың, үміткерлердің шығуы, олардың саны, яғни әрине белсенділік көрініп тұр. Сондықтан негізі, егер мысалы ақпараттық көздерден қарасақ, мысалы әлеуметтік желілерде Facebook, Instagram және әртүрлі жаңа технологияларды пайдаланып жатыр, сол жерде аса өте үлкен көптен белсенділік көрініп тұр. Және бір байқағаным, осы аймақтарға қарағанда қалаларда, әсіресе Алматы, Астана қалаларында бәсеке өте жоғары, және бұл жерде осындай ақпарат, жалпы осы бәсекелестік мүлде аймақтарға қарағанда өте үлкен, соны байқауға болады. Бұл жерде кішкене сәл ғана толықтыру, жаңағы белсенділікті айтып жатыр ғой, маңыздысы негізі сол белсенділікті бюллетендегі белгіге айналдыру. Енді саяси технологиялар туралы айтайықшы, Жанар ханым. Енді
партиялар дейміз өз-өзін ұсынған азаматтары өздердің мүмкіндіктерін толық пайдаланылды деп айтыламыз ба осы жолы? Қазір уақытта енді бірнеше дәстүрлі технологиялар қолданып деп айтуға болады, жаңа да технологияларды қолдануға деп айтуға болады. Соның ішінде қазір уақытта мысалы ескі технологиялардың бірі ол естен еске деп айтуға болады. Ол бұрынғы компанияларда қолданып келе жатқан технологиялардың бірі. Осы жолғы енді үгіт-насихаттау көбінесе әлеуметтік желілерде өтті деп айтуға болады көбінесе. Дегенмен де кеше дебат болған кезде енді осы қатысушылардың бәрі саяси партиялардың өкілдері өздерінің бүкіл республиканы аралап нақты осы сайлаушылармен кездескені туралы айтты. Оған дәлелдеді, цифрларды келтірді. Яғни бетпе-бет кездесу сайлаушылармен енді үгіт-насихаттау жүргізу деген сияқты осындай жалпы технологияларды айтуға болады. Жаңа жылдық көре алдыңыз ба? Иә. Енді жаңа кешегі жалпы дебаттың өзі, иә, мысалы дебат өтіп жатты. Сонымен қатар, мысалы, Фейсбукте өздерінің жалпы комментарийларын беріп жатыр, Ютубте енді жалпы осындай енді өз пікірлерін айтып жатты. Мен ойымша, ол енді ашық түрде өздерінің пікірлерін айтатын жалпы көп сайлаушылар пайда болды деп айтуға болады. Ертеңгі күнде ең бастысы сол пікір білдірген азаматтар сайлау учаскелеріне келіп өз дауыстарын берсе деген сенім бар. Бұл жерде ең қызықтысы жаңағы енді қандай стратегия қолдану, әрине ол партиялар мен кандидаттардың өз еркінде болды ғой. Ал бірақ жаңағы екі жақ ұтымды болған секілді, яғни жаңағы медиа технологияларды қолданғандар тікелей халықпен бетпе-бет сөйлесу тәжірибесін алды. Ал бұрынғы дәстүрлі әдістерге басымдық беретіндер керісінше медианы қолдануға тәжірибе алды. Жақсы, енді айттық, ертең тыныштық күні, арғы күні енді маңызды саяси дода өткелі тұр. Енді ел ішінде дайындық әлі күнге дейін пысықталып жатыр. Онымен қатар енді орталық сайлау комиссиясы мынандай мәлімет беріпті. Қазақстанның шетелдік елшіліктерінің жанынан 77 сайлау учаскесі құрылған екен. Енді сол жақтағы, сырттағы біздің дайындық қандай? Соны бір біліп алайықшы. Біздің Өзбекстаннан әріптесім Рауан Мыңбай байланысқа қосылып отыр. Рауан, қайырлы кеш, ассалаумағалейкум. Рауан, бізді естіп тұрсың ба? Рауан, сұрақты бастай берсек. Жалпы жексенбі күні өтетін саяси науқанға... Я естіп тұрмын. Дайындық қалай болып жатыр, Рауан? Қайырлы кеш, Сәкен. Учаскелік комиссия өкілдерінің айтуынша, Ташкенттегі Қазақстан елшілігі 19 наурыз күні таң сәреден отандастарымызды қабылдап, олардың азаматтық позициясын танытуына жағдай жасайды. Бұл жолда саяси науқандағы белсенділік жоғары болады деп жоспарланып отыр. Себебі бұған дейін өткен екі саяси науқанда Өзбекстанда тұрақты және уақытша негізде тұрып жатқан отандастарымыз ерекше белсенділігімен көзге түскен. Яғни әуелі конституциялық өзгерістер жөніндегі республикалық референдумда, одан кейін президент сайлауында Өзбекстанда жүрген отандастарымыздың сайлауға қатысу көрсеткіші 90%-дан асты. Мұндағы дауыс беру процесі елшілік ғимаратының бірінші қабатында жүреді. Мына жерде сайлау комиссиясы өкілдерінің мүшелері отырады. Қазақстан азаматы өзінің төл құжатымен келіп, тізімде аты жөнін тапқан соң бюллетенді алып, кабинкаға барып, таңдауын жасап, одан кейін мына жәшікке салады. Өздеріңіз көріп тұрғандай, дауыс беру орнында әзірлік 100% деуге болады. Жалпы Өзбекстанда консулдық жанында 600-ден астам отандасымыз тізімде тұр. Одан бөлек демалыс күндері Өзбекстанға жеке және туристік мақсатта келетін отандастарымыз да қосылуы мүмкін. Олардың барлығына осы сайлауға қатысу мүмкіндігі беріледі. Ташкент маңындағы сауықтыру орындарында ем алып жатқан Қазақстан азаматтарына елшілік қызметкерлері арнайы трансфер ұсынады. Енді саяси науқанның әзінаурыз қарсаңында ұйымдастырылатын болғандықтан елшілік қызметкерлері осы жерде арнайы дастархан жаюды көздеп отыр. Ұлттық дәмді аңсаған ағайын сол жерден дәм татуға мүмкіндік алады. Өзбекстандағы сайлау учаскесінің жұмысын ТМД парламентарлық ассамблеясының өкілдері
бақылайтын болған. Яғни сол үйімнің тарапынан қазірге дейін бірнеше байқаушы тіркелді. Саяси науқан таңғы 7-де басталып кешке 8-ге дейін жалғасады. Жергілікті уақыт бойынша Астана уақыты Ташкентке қарағанда 1 сағат алда екенін ескере кеткен жөн. Ақпаратыңа көп-көп рахмет. Беріңе табыс тілейміз. Енді әріптесім айтық балды 21-ге біздің парламентте жаңарады деп. Наурызбен бірге біздің парламентте жаңарғалы тұр. Енді түсінікті болу үшін, бізді көріп отқан көрерменге түсінікті болу үшін мына мәліметті жеткізуіміз керек. Енді бұл жолы мәжіліс пен мәслихат депутаттарын қатар сайлаймыз ғой. Оған қоса енді сайлау мажоритарлы және пропорционалды жүйеде болып екіге бөлініп отыр. Сондықтан сайлаушылар ертең дауыс беруге барған кезде мынау не қылған көп бюллетен деп жүрмесін. Режиссерлер экранға беріп қойыңыздаршы, түсіндіріп берейік. Енді сайлауда қандай бюллетен болады деген сұраққа келсек, енді әуелі көгілдір енді мәжілістегі партияға дауыс береді. Субатқан 7 партия бар ғой. Сол партияларға көгілдір бюллетен арқылы дауыс беріледі. Жасыл мәжілістегі бір мандатты депутаттыққа дауыс беру үшін өз-өзін ұсынған үкіметтік емес ұйымдар атынан ұсынған азаматтарға дауыс беру үшін осындай жасыл бюллетен беріледі. Ал күлгін бюллетен партиялық тізімдер бойынша облыс немесе қала мәслихаттарының депутаттарына дауыс беру үшін. Қайталап өтейін, партиялық тізімдер бойынша облыс немесе қала мәслихаттарының депутаттарына дауыс беру үшін күлгін қағаз толтырады. Енді қызғылт сары бір мандатты округтер бойынша қала немесе облыс мәслихаттарының депутаттарына дауыс беру үшін. Бұл партия емес, қызғылт сары бұл бір мандатты округтер бойынша. Және бесіншісі сұр қала немесе аудан мәслихатының депутаттарына дауыс беру үшін. Енді тағы бір айта кететін жайт, құрметті студия қонақтары. Енді Астана, Алматы және Шымкент қалаларында аудандық мәслихат болмағандықтан сайлаушыларға 4 бюллетен беріледі, ал қалған өңірлердің барлығында 5 бюллетен беріледі. Бұны өзгешелік дейміз бе? Әрине, үлкен өзгешелік. Бұл өйткені аралас сайлау жүйесі көп жылдан бері болмаған. Сондықтан бұны түрлі түсті қылғанда, бұл жалпы біздің сайлаушыларға, халыққа ыңғайлы болсын деп, өйткені бір түсті болатын болса, шатысып, мынау не деген көптеген бюллетенде, бізге де көптеген сұрақтар келіп түсті. Сондықтан түрлі түсті жасағаны көзге тартымды және айырмашылығын байқауға болатындай. Сондықтан өте ыңғайлы жасалған, мен ойлаймын, әдіс қолданылған. Жалпы ол тек қана біздің сайлаушыларға, оларға ғана емес, сайлау учаскесіне келіп байқау жасап отырған байқаушыларға және жаңағы бір мандаттық округтер болсын, партиялардан келген болсын, келіп отырған сенімді өкілдеріне ол да өте ыңғайлы көріп отырады, қандай бюллетен берілді, қанша бюллетен берілді дегендей. Сондықтан өте ыңғайлы, ол үлкен бір өзгеріс. Бұл жолы енді халыққа таңдауға толық көптеген мүмкіндік беріліп отыр. Осы уақытқа дейін кандидаттардың санын республика бойынша өздеріңіз байқаған шығарсыздар, өте көп. Оның ішінде мәжіліске деген қызығушылық біздің Астана мен Алматыда өте көп кандидаттардың саны. Сондықтан олардың бюллетеннің ерекшелігі, тағы бір айтып кететін, көлемі өзгеше. Басқа өңірлерде жаңағы 5 форматтағы ғана бюллетен болатын болса, Алматы мен Астанадағы бюллетеннің саны, көлемі жаңағы мәжіліс, бір мандаттық округтер бойынша, мәжіліс бойынша ол кішкене ұзындау жарты метрге дейін болады. Өйткені кандидаттардың саны көп. Сайлаушылар көп. Кандидаттардың саны көп. Сондықтан ол бюллетеннің көлемі де ерекше. Енді бюллетендерге қатысты тағы бір сұрақтар бар. Бюллетендер қандай жағдайда жарамсыз деп танылады деген секілді. Енді бұл сұрақтарға біз шағын үзілістен кейін ораламыз. Арнада болыңыздар. Таңғажайып Наурыз.
Алғашқыда алғашқының бәрін айтамыз. Қош келдіңіз. Жаңа Қазақстан, жаңару мен жаңғыру жолы. Партияларды тіркеу ресімі едәуір жеңілдейді. Тіркеу шегін 20 мыңнан 5 мың адамға азайтқан жөн. Өңірлердегі өкілдер саны 600-ден 200 адамға төмендетіледі. Партия құру үшін азаматтардың бастамашыл тобының ең төменгі саны 3-ден 1-ге, яғни 1000-нан 700 адамға азаяды. Приготовьтесь к увлекательному путешествию в удивительную вселенную кинематографа. Как совмещают компьютерную графику и натуральную съемку? Вас ждут подробные обзоры фильмов, интересные сюжеты и эксклюзивные интервью. Смотрите все это в программе «Киноман». Құрметті көрермендер, біз тікелей эфирдеміз. Дәл қазір біз алдағы болатын сайлау және сол күнгі талап дауыс беру тәртібі бойынша сөз қозғап отырмыз. Енді үзіліске дейін айттық. Бюллетендер туралы сөз қозғап отырмыз. Енді өздеріңіз білесіз қой, білесіздер ғой. Бұған дейін тәжірибеде болды. Кейбір адамдар бюллетенді қазағына жарамсыз қылса, енді біреулер білместік қылып жатады. Енді бюллетендер қандай жағдайда жарамсыз болып қалады? Бюллетендер, мысалы, 30 адам дейік. Бір мандаттық округтан шыққан. 30 адамның кейбіреулері бізге сұрақ қоятын. Маған мысалы 4-10 ай. 4-10 қалдырып, қалғанын бетпейтін шығарды. Олай мүмкін емес, тек қана бір өтті таңдау керек. Соны халық жақсы түсінді. Жалпы заңда ол анық жазылған ғой, қандай бюллетендер жарамсыз. Анық жазылғанмен халық сұрақ қойып отыр. Бізге мысалы мына екі партия ұнайды, қалғаны ұнамайды. Екі партияға қоямыз, ал мынаны қоймаймыз деген әңгіме бар. Ол жарамсыз болып қалады. Ол жарамсыз болып қалады. Сондықтан тек қана бір кандидат таңдайды. Бір партияны ғана таңдайды. Соны түсінген жақсы. Себебі жарамсыз болып қалады. Сіздің берген дауысыңыз жай дала кеткен болады. Сондықтан демек әр қағазға бір ғана белгі қоюымыз керек. Біреуіне ғана. Партияның біреуіне ғана, үміткерлердің біреуіне ғана. Немесе қарсымын. Немесе барлығына бәріне қарсымын деген бар. Жалпы заңда өте анық жазылған қандай бюллетендер жарамсыз деп танылады. Жаңағы спикер айтып кеткенде, егер де бір емес бірнеше кандидатқа бірнеше белгі қоятын болса, ол жарамсыз деп танылады. Және қарындашпен қоятын болса, және де немесе кейбіреулер болады ғой, екі ортасына қоя салады. Ол да оны, ол дауысты анықтау мүмкін емес. Сондықтан ол комиссия ол бюллетенді жарамсыз деп тануға толық құқылы, өйткені дауыстың анықтығы белгісіз. Кімге берген? Және те комиссия мүшесі бюллетенге қол қою керек міндеттерді бергені туралы. Егер де ол комиссия мүшесінің бюллетенге бергені туралы белгі өзінің қолын бюллетенге қоймаса, ол бюллетенде жарамсыз деп танылады. Сондықтан бұл жерде өте мұқият болған дұрыс, комиссия жағынан да, сайлаушылардың жағында да өте мұқият болған абзал. Мені қымбатты көрермендер, қарандаш қаламсап қолдануға болмайды деп айтты. Қарандашпен қоюға болмайды. Иә. Ізат мырза сөз сұрады. Жаңағы бюллетендерге байланысты, бюллетеннің әңгімесін аяқтайтын болсақ, яғни түстердің палитрасы, қатып жатқан кандидаттардың палитрасының бейнесі секілді, ал түстердің плюрализмі орнығып жатқан саяси плюрализмнің бейнесі секілді. Жақсы. Енді бұл анық айту керек. Сол кірген кабинаның ішінде тұратын қалам болады. Тек қана сонымен қою керек. Немесе басқа түсті бірдеңелермен қарындашпен қоюға болмайды. Онда айту керек. Онда да жарамсыз болып қалады бюллетен. Қарындашпен қойылса жарамсыз болады. Ал әдейі жарамсыз қып кетсе? Ондай да, ол да жарамсыз болып тұрады. Иә, ондай да болып жүрді осы уақытқа дейінгі сайлауда. Мысалға неше түрлі жазып кетеді, белгі қоймайды. Ол да ол бюллетен де жарамсыз болып танылады. Сондықтан оның әртүрлі жағдайлары бар, көптеген кәдімгі заңмен ол толығымен анық жазылған заңда. Жаңағы жайттардың бәрі де. Заңды шындықпен кезде мен енді халықты емен, біз жалпы солай болып кетті. Заңды онша үміткерлерің өзі оқымай келеді. Сайлаушыдан басқа үміткерлерің өздері де заңды оқымаған. Талай кездесулерден сонда байқады. Сондықтан да заңда бар әрине. Бірақ соны білу, орындау ол басқа нәрсе. Сондықтан да біз осы жерден айтып тұрғанбыз. Халық естісін. Мұқият болыңыздар. Берген дауысыңыз жарамды болатын болсын. Теке кетпесін бәрі.
Зая болмасын деген. Шынымен да мұқият болу керек, өйткені 5 бюллетен ғой. Сонда мысалға қойып жатып, арасында бір бюллетенді бір кандидатты ұмытып кетуі де мүмкін. Ал бұл жерде бізде бұрынғыда 50% жинау деген маңызды емес қой. Яғни бәріне артық дауыс жинау маңызды. Сонда мысалға жаңағы айтып отырған 30 кандидаттан артық қатысып жатқан аймақтар бар ғой. Сонда мысалға дауыстар бөлінеді ғой. 10-11% жаңағы 12% деп, сонда әрбір дауыс маңызды болып қалады. Ал сол үшін де бюллетендегі белгі қойғанда мұқият болу керек. 5 бюллетеннің 5-іне немесе 4 бюллетеннің 4-іне қойдым дегенде. Енді сіздің пайызыңыздан мынандай сұрақ туындап отыр. Мәселен, екі кандидаттың дауысы тең болып қалса, заң бойынша қайта сайлау өткізу керек. Сондай жағдайлар біздің тәжірибемізде болды ма, Серік мырза? Әзірше ондай болған жоқ. Енді болса мүмкін бірінші рет болар, ондай тәжірибе қайтадан сайлау мүмкін болуы мүмкін заң бойынша. Бірақ әзірше жоқ, болған жоқ ондай, өмірде кездеспеген жағдай. Егер тең болған жағдайда ол ертесінде болу керек па, белгілі бір уақыт салып бара ма? Оны әрине, оны белгілейтін орталық сайлау комиссиясы белгілейді. Жақсы, енді сайлауға барудың маңызы туралы айтайықшы. Сайлауға халық барды делік. Сайлау қазіргі уақытта жұртқа, халыққа қаншалықты маңызды? Жанар ханым, сіз айтыңыз. Бұл енді халықтың, азаматтардың, қазақ елінің азаматтарының осы қоғамдық жұмыстарға, билікке қатысуын көрсеткіштерінің бірі деп айтуға болады. Яғни күнделікте қарапайым адамдар саяси жалпы өмірге қатыспайды. Тек қана осы дауыс беру арқылы сайлау науқанында өз белсенділігін көрсетіп алады. Яғни дауыс беру арқылы осы саяси шешімдерге өз үлесін қоса алады деп айтуға болады. Сол себептен меніңше әр азамат осы жауаптылықпен осы науқанға дауыс беруіне жауаптылықты жоғарымен келу керек. Саяси шешімдердің артында не тұр деген сұрақ келеді ғой. Саяси шешімдердің артында халықтың шынында шын билікке араласуы мүмкін бе деген сөз тұрады. Қалай сол мемлекеттік жағдайды түзету үшін ол билікке араласу керек. Билікке өзінің жаңа сайлаушылары жаңа депутаттар арқылы жасайды. Яғни, мысалы, аудандық мәслихаттың депутатын сайласа, сол депутаттың қалай жұмыс істегенін бақылап отырады. Соларға берген жаңа тапсырмасы орындалғанын көргісі келіп отырады. Яғни, ең құрғанда мына ауылдағы өзінің өңірдегі болып жатқан шаруашылықтың бәрін басқаруға кірісуге шамасы толығынан жетеді өзінің депутаттар арқылы. Соларды салып, солардан талап етеді. Егер ол жұмыс істемейтін болса, оны кейін қарай шақырып алуға мүмкіндік бар қазір заң бойынша. Яғни ол жай қыдырып жүретін адам болмайды бұрынғыдай. Үндемей тиіп отыратын депутаттар болмайды. Себебі олар өзінің сайлаушылардың алдында жауап береді. Олардың алдында міндетті түрде қойған талаптарын орындау керек. Тырысу керек орындауға. Орындамаса кейін қарай қайтады. Және де ол тек қана аудан емес, сол деңгейімен мынау парламенттегі депутаттарды сайланған партиялық тізімдермен болғандарды әрине оған да қарап отырады. Ал негізі мынау 30% мәжіліске барған депутаттарды солардан талап етіп, солар арқылы жоғары билікке дейін жетуге, халықтың үні жетуге сондай жағдай керек. Яғни демократия деген халықтың басқару деген сөз. Халық және де басқару. Сол принцип қазір уақытта осы сайлаудың нәтижесінде орындалуға тиіс. Мен соған кәміл сенемін. Жақсы, енді бүгін үгіт-насихаттың соңғы күнінде бағдарлама басында біз айттық қой. Бақыт ханым, маған жауап беріңізші, біз түсініп алайық. Мысалы, ертең тыныштық күні қандай да бір себеппен партиялар дейміз, өз-өзін ұсынған кандидаттар үгіт-насихат жасап жіберетін болса, арты не болады оның? Олар заң бойынша додадан түсіп қалуға тиісті, бірақ екі күнге қалғанда неге кандидаттарды алып тастауға болмайды деген ол заң нормасы бар, бірақ та тыныштық күні егерде заңды бұзатын болса, енді ол кандидатқа өзінің заң бойынша қаралатын шарасы бар, ол кандидатты алып тастауға дейін болады.
Тыныштық күнін мүлден бұзуға болмайды, ол туралы біз кандидаттарға жалпы бүкіл жерде айтып ескертіп жүрміз, оны бәрі нақты түсініп алған, білет. Әрине, сондықтан енді соншама уақыт өздерінің еңбектерін бүгінге қалғанда енді жоп шайып тастамайтын шығар деген сенімдеміз. Бұл жерде жаңағы айтып отқандай, халықтың қызығушылығы бұл сайлауға деген үлкен болу керек. Себебі соңғы енгізілген реформаларға сәйкес біздің мәжілістің рөлі артты, ол заң қабылдаушы орган болып тағайындалды. Сондықтан бұл жерде бейжай қарауға, бұл типа осы сайлауға бейжай қарауға мүмкін болмайды. Өйткені заң қабылдайтын орган, ертең заңға біздің барлық өміріміз байланысты, тыныс тіршілігіміз байланысты, балалардың келешегі байланысты. Мемлекеттің жалпы тыныс тіршілігі осы заң қабылдауға байланысты. Сондықтан бізде сапалы заң қабылдау үшін сапалы депутаттар керек деп ойлаймын. Сондықтан біздің халық бұған бейжай қарап қалуға тиісті емес. Бұл жерде тыныштық күні саяси партиялар мен үміт кандидаттар тыныш өткізсе де, бірақ сайлаушылар тыныш өткізбеу керек. Яғни тыныштық күнін өзінің жаңағы кандидаттардың бағдарламаларымен, саяси партияларының бағдарламаларымен не ұсынып жатыр, сонымен танысуға арнау керек негізі. Сондықтан, яғни ертең сайлау учаскесіне барғанда, бірнәрсе біліп барғаннан сол артық. Әр жерде жай ғана таңдау жасай аласыз. Сайлаушылар туралы айтып жатсыз ғой сіз? Иә. Сайлаушылар да енді жай жерде сөйлемейді ғой. Олар да... Енді мынандай сұрақ туындап тұр Серік аға, кесіп кеш сөзіңізді бөлейін. Жақсы, кандидат емес, жақтастары болсын, сенімді өкілі болсын, оларға да тыйым ғой. Оларға да тыйым. Кімге де болса тыйым. Ал егерде мысалы бізге де тыйым. Демалыс күні біз, мысалы, тыныштық күні біз осындай шығып сөйлей алмаймыз. Тыныштық күні егер де жақсы, сайлаушылар жалпы бір партияны болмаса, үміткер талқыласа, оларға рұқсат бар, оларға да рұқсат жоқ? Жоқ. Рұқсат жоқ? Ешқандай рұқсат жоқ. Ол сол тыныштық күні өзінің партиясы туралы әңгіме айтып жатса, ол үгіт насихат болып кетеді. Сондықтан бірден оны алып тастайды. Тынық күнін жариялау жалпы бұл тегінен тегін емес. Бұл әр сайлаушыға осы екі ай бойына естіген бүкіл ақпаратты қорытындылап, бір тұжырымға келуге, мүмкіндік беруге әдейі жарияланып отыр. Өйткені күнбе-күн, сағат сайын қай жерде ашып қалмасаң да бүкіл жерде кандидаттардың сөздері, олардың бағдарламалары, олардың сенімділігін адамдардың сөздері, ақпарат деген беріліп жатыр. Сол берілген ақпаратты сайлаушылар қорытындылап, тәмамдап, шешімге келу үшін берілетін арнайы күн ойлануға. Өйткені баратын үлкен саяси жасайды, өзінің таңдауын жасайды. Ол таңдауға адам өзін сенімді болып келу керек, ол үшін ойын тұжырымдау керек. Қай жерге бармасақ та, мысалға, бір ойымызды бір тұжырымға келіп барып, бір үйдің алдына шығып сөйлей аламыз ғой. Бұл жерде үлкен саяси доданың қорытындысын шығаруға әсер етеді әр дауыс. Сондықтан ол халық үшін жасалған тыныштық күні. Жақсы. Енді Серік аға, сіз айттыңыз ғой, өңірлерді араладық, білдік, көрдік дедіңіз. Қазіргі уақытта кандидаттар өздерінің міндеттерін толық біле ме деген сұрақ келеді. Енді жалпылап айтсақ, көбісі біледі. Бірақ араларында тіпті кешегі дебаттардан да көруге болады. Заңды бұзғандар іштерінде болды. Бір-бірін жаманда, компромиссияқ нәрселер айтып, ол дұрыс емес дейміз. Біріншіден ол саяси мәдениеттің төмендігі, құқықтық мәдениеттің төмендігі. Сондықтан да бұл болашақ депутаттар ондай нәрсені жібермеу керек. Ол өзінің жаңағы мәдениетін көрсете білу керек. Заңды білетіндігін көрсете білу керек. Халықтың нағыз таңдаулы адам болатынын түсіндіре білу керек. Ал мінезге барып, ашушаңды шығарып, бір-біріне бас салу деген ол саясаткердің ісі емес. Сіздің сөзіңізге қарасам, популизм белең алып кеткен сияқты ма? Арасында бар ондай. Әрине. Әртүрлі үміткерлер бар. Өте жақсы, өте сауаттылар бар. Бірақ арасында кейбіреулер басқалары да бар. Дебат туралы сөз айтып қалдыңыз ғой. Мысалға енді батыс елдерін алып қарайтын болсақ, Еуропа елдерін алып қарайтын болсақ, осы президент сайлауы болсын, басқа да сайлауларда үлкен стадионды жинап, дебат өткізіп жатады. Бізге сондай
жүй керек ба, біз сондайға келеміз ба дегенде сұрақ туындайды. Кім жауап береді? Бұл жерде ескеру керек, президенттік сайлауда кандидаттарды ұйымдастыру жеңіл стадионда деген секілді. Ал көп партиялар қатысып жатқанда, яғни форматтар бар әртүрлі. Сонда мысалға оны қамту өте қиындау. Бірақ осы пікірсайыстар көрсеткендей, әлі регламент бойынша, одан кейін әдістемелік қамтамасыз ету бойынша жалпы пікірсайыстың өзін, саяси пікірсайыстың, оны әлі жетілдіру керек. Енді алдағы уақытта сайлаудан кейін сарапшылар тобы, және де пікірсайыс технологияларын білетін тұлғалар осыны ұсынатын шығар. Жақсы. Енді 13 наурыз күні мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев ақордада әкімдермен және мемлекеттік органдардың өкілдерімен кеңес өткізген еді. Сол жиында президент алдағы сайлау билік институттарын жаңарту жұмысының қорытынды кезеңі деді. Президенттің сол сөзін анық бір тыңдайықшы, ары қарай әңгімені жалғаймыз. Біздің болашағымыз айқын, нақты жоспарымыз бар. Мәжіліс және мәслихаттар сайлауы билік институттарын жаңарту жұмысының қорытынды кезеңі. Осылайша билік жан-жақты реформаларды жалғастыру үшін жаңа сенім мандатына ие болады. Елімізді дамыту жолында тың бастамалар көтеріп, оны табысты жүзеге асыру басты міндет. Енді осы тұста жаңарту кезеңінің жаңарту жұмысының қордындың кезеңі деген сөзді естідіңіздер. Сөйлеп тапсырып бересіз бе? Мұндағы президенттік айтып отырғаны біріншіден біз саяси реформаны жалпы бірінші референдум бастадық қой. Референдум, одан кейін конституциялық заңдарды қабылдадық. Одан кейін біз президенттің кезектен тыс сайлауын өткіздік. Үлкен саяси реформа. Одан кейін міне сенатты сайладық. Енді міне мәжіліс мәслихаттарды сайлап отырмыз. Бүкіл саяси жүйені толығынан жаңартып келеміз. Осы қазір мәслихаттарды мәжілісті тағайындап сайлап болғаннан кейін саяси реформаның негізі аяқталды деп санаймын. Бірақ әрі қарай да реформалар жүріп жатады. Бір жағынан негізі қалыптасады деп айтсақ та бола ма? Қалыптасады. Жоқ, мұнда ескеретін жайт, жаңа саяси формула қабылданған болатын. Яғни күшті президент, ықпалды парламент, есеп беретін үкімет деген. Енді жаңағы күшті президент қалыптасу бойынша жаңа өзгерістер енгізілді ғой. Бір мерзімдік жеті жыл деген секілді президенттік сайлау өтті. Енді парламентке қатысты, енді ықпалды парламент қалыптастырып, парламентті жаңарту маңызды болды. Өйткені парламент жаңармай, жаңағы есеп беретін үкіметке қол жеткізу мүмкін емес. Өйткені үкіметке төңкеріс тепе-теңдік орнататын ықпалды парламент қажет. Алдағы уақытта енді жаңағы парламент құрылғаннан кейін жаңа шақырылым. Бұл үкімет, жаңа үкіметтің құрамы құрылады. Жаңағы оның алдына үлкен мақсаттар қойылады. Енді үлкен жүк жүктеледі. Осы содан кейін ғана біз жаңағы осы жаңа қабылданған саяси формуланың қалай жүзеге асатынын аңғаруға болады. Реформалар қабылданды, еңді бастысы сол реформалардың іске асыру керек қой. Оны іске асыру жаңағы үлкен бір-біріне тепе-тең саяси институттарға жүк келеді. Жақсы, өзгерістер туралы айтып қалдыңыздар. Бұның ішінде айта кететін нәрсе конституциялық сот туралы айту керек. Ол да үлкен саяси институт. Бұрын 1995 жылға дейін болған конституциялық сот болған бізде. Бірақ сол кездегі біздегі дамып келе жатқан президенттік система күшейіп кеткен кезде ол керексіз болып қалды. Себебі кедергі де жасауы мүмкін еді. Ол сондықтан да кеңес деңгейіне түсіп қалды. Қазір уақытта біз жаңағы конституциялық сот тағайындаған кезде ол дербес, тәуелсіз, ешкімге бағынбайтын саяси институт десем болады. Себебі ол сот системасына кірмейді. Дербес. Жақсы, енді Сергейға кешіріңіз, сөзіңізді бөлейін. Енді Айдар Мырзаға сөз берейікші. Айдар Мырза, Сергей ағамыз айтты, Ризат Мырза айтты, саяси өзгерістер туралы айтып қалды. Бұл енді бұл өзгерістер жаңа әлеуметтік бетбұрысқа әкеле ме деген сұрақ қоямын сізге. Әрине, айтылып жатқан жаңағы өзгерістер, бұл енді күрделі өзгерістер. Енді жаңа президент айтып жатқан осы реформа, менің ойымша ол тек қана жаңа базалық түрде, платформалық түрде өзгеріп жатыр. Бірақ әлі де өзгерістер
саяси өзгерістер керек деп ойлаймын. Сонкені бізде әлі де толық қанды, мысалы, атқарушы билікті, жалпы сот орында, заңшығарушы орындардың белгі бір өзінің функциясы бар базалық түрде. Сонтан осы функцияларына е болу үшін, соларды атқару үшін, олар әлі де біз сол бағытта келе жатырмыз. Толық қанды енді біздің осы реформалар қашан бітетін енді әлі алда, сонтан бұл енді басы деп айтуға да болады, мен ойымша. Сонтан осындай ғана өзгерістер қоғамға, белгі бір дамуға, енді жаңа көптеген нәрселерді айттым, енді қосып кетейін, осы саяси құқықтық сауаттылыққа қатысты, жалпы қоғамның белсенділігі жағынан қатысты, немқұрайлы туралы біз жаңа айтылған болатын. Әлбетте бізде ондай үдерістер бар қазір кезде. Және оны өту үшін, осы процестерді өту үшін, жалпы қоғамның құқықтық сауаттылығын көтеру үшін, азаматтық белсенділігін арттыру үшін бізге әрде осы жолдан өтуіміз керек. Ол бірте жаңағыдай бір күнде өте алмаймыз. Сондықтан оны белгілі бір қадамдармен, жаңа осындай реформалармен, саяси өзгерістер арқылы біз жете аламыз деп ойлаймын. Осы сайлаудан кейін жалпы партиялар болсын, өз-өзін ұсынған азаматтар болсын, мажоритарлы жүйемен өткен мәслихат депутаттары болсын, осы саяси өзгерістің локомотиві бола ала ма, Ризат Мырза? Қысқа айтсаңыз. Алдағы сайлау күшті болу тиіс негізі. Негізі болу тиіс. Міндетті түрде болуға тиіс. Болуға тиіс, өйткені халықтың бәрі осы сайлауға өзгеше көзқараспен келіп, қызығушылық танытып, өйткені бұндай сайлау болмаға, осындай деңгейде, осыншама кандидаттармен бұрын болмаған, сондықтан енді кандидаттарға байланысты халықтың үмітін ақтау. Сондықтан үлкен жауапкершілік. Өйткені халық болып, көптеген үміттерін артып отыр осы сайлауға, бір мандаттық, әсіресе бір мандаттық жүйеге. Өйткені партияның сайлауына олар әбден үйреніп кеткен, уже білет саяси додадағы олардың рөлін, ал бір мандаттық сайлауға деген халықтың қызығушылығы өте көп. Қысқанызға енді бағдарламамызды қорытындылауға жақынбыз. Мына сұраққа жауап берсеңіздер, ертең арғы күні сайлау әділ өте ме? Серік мырза? Менің ойымша сайлау әділ өтеді. Оған біздің айтарымыз, осы уақытқа дейін ерекше заң бұзылып қирабатқан ештеңе жоқ. Қазіргі уақытқа дейін біздің жүрбатқан процесті бақылаушылардың өздерді дұрыс бағалап отыр. Және де бақылаушының саны өте көп. Ерікті, тәуелсіз бақылаушылар көп. Ол кандидаттардың өздерінің жаңағы бақылаушыларынан басқа, сенімді адамдарынан басқа тәуелсіз бақылаушылар, оның ішінде жастар өте көп. Жақсы, енді сенейік. Енді бағдарламамызды аяқталуға жақын деп айттық. Енді осы тұста Ақын Қадыр Мелзалы соғыстан кейін батырлар, сайлаудан кейін уәделер жерленеді деген екен. Бұл жолда талай партия, талай кандидат сайлаушылар алдында уәделерін беріп жатыр. Енді сол уәделер Қадыр ақын айтқандай, жер жастанып кетпей, орындалса дейміз. Бүгінге тәмам, аман болыңыз.